Қызылорда қаласында алғаш рет топтық би мен спорттық балеттен және мәнерлеп сырғанаудан фестиваль өтті. Мұз үстіндегі би бәсекесіне айдын иелерімен қатар Алматы, Ақтөбе қалаларынан барлығы 80-ге жуық қатысушы келді. 2 күнге созылған фестивальда әсемді әсерлі спорт түрінің бар кереметі мұз үстінде өрнектелді. Нәзіктікпен қатар қайратшылықты ұштастыра білген жас спортшылар ерекше қимыл қозғалыстар мен сырбойлықтарды тәнті етті. Фестиваль қорытындысымен қызылордалық көрермендерге үздік мұз үстіндегі театр және үздік сырғанау техникасы номинациясы тапсырылды. Ал Алматы мен Ақтөбе спортшылары қойылым шырақтығы мен әртістік шеберлігі үшін номинациясына лайық деп танылды. Мен мұз үстіндегі театр номинациясын алдым. Мен мәнерлеп сырғанау қатысатын балалармен қатыстым. Біз 3 топқа бөліндік. Олар қуыршақтар, сағаттар, бөбектер. Жарыс маған өте қатты ұнады. Менің арманым мәнерлеп сырғанаудан олимпиадаға қатысып, бас жүлде алғым келеді. Бұл жарыста балаларға шарт қойылғаны әртүрлі номинация болды. Кейбіреулері жұптасып командалық сайыс болды. 10-11 бала бір командада. Және де өздері жеке сайысты. Коньки мәнерлеп сырғанау Қазақстанымызда жақсы дамып келе жатыр. Осы тамаша мұз айдыны салынғанына 6 айдай болды осы Қызылорда қаласында. Соған қарамастан қазіргі кезде 100-ге жуық спортшылар айналысып жүр.